Ақмола облысында Киушинкай Кан каратеден білікті 9 бапкер жұмыс атқарады. Соның бірі Азамат Такенов. Жасынан каратеге қызыққан бапкер болашағында спорттың осы түрмен байланыстырады. Спорт саласына бет бұрғанына 10 жылдан астам уақыт өткен. Ал 2018 жылдан бастап Азамат ұлттық құраманың бас бапкері болып тағайындалған. Білікті бапкер өз сөзінде осы марапаттың оңай келмегендігін айтады. Осы үздік бапкер атағына енді қиын келді бізге. Өткенде мен 2019 жылда біздің Қазақстан Республикасының құрамасын дайындайын деп, мен мысалы емде бір айда бір екі күн боламын да, қайттан сборға кетіп қалам. Бір ай біз Зеренді ауданында бізде орманда сбор өтті. Сосын содан кейін біздің Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасымен біз Ресейге кеттік, Ресейдің сборынымен сбор өтуге. Сондықтан бізге өте қиын осы атағымыз келді. Өткен жыл жергілікті каратэшілер үшін жемісті аяқталды. Тыңғылықты дайындық пен төгілген тердің арқасында жерлес спортшылар облыс мерейін асқақтатып, әлемдік додаларда топ жарған. Моим тренером является Такенов Азамат Айдарханович. Азамат Айдарханұлы менің жеке бапкерім. Мен 15 жылға жуық уақыт сол кісі жаттықтырады. Ол кісі осы марапатқа толығымен лайықты. Осындай білікті бапкерде жаттығатынымды үлкен мәртебе деп есептеймін. Ол кісінің берген тәлімінің арқасында мен әлем чемпионатында биік жетістікке жеттім. Айта кетейік, конгресс аясында спорттың төрт түрінен үздік спортшы және үздік бапкер аталымдары ұсынылды. Яғни каратэ, жекпе-жек, толыққанды спорт түрлері және аралас жекпе-жектен өткен жылы маңдай бақтыры жанған спортшылар мен бапкерлер лайықты марапаттарына ие болды. Ал қазіргі таңда жерлес каратэшілер Семей қаласында өтетін республикалық жарысқа дайындық жұмыстарын бастап кетті. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.